саламатсыздар ма қайырлы оқушылар бүгін біз математикалық сауаттылыққа дайындық есептерімізді бастаймыз бірінші тапсырмадан бастайық 11 мен елу екі аралығында ең бірінші сұрақ неше жайсан бар соны табайық а Ө, жалпы жайсан дегеніміз не жайсан дегеніміз ол өзіне және бірге бөлінетін сандар. бірге бөлінеді және өзіне бөлінеді өзіне бөлінеді Ә, так сонымен 11 бір мен елу екінің арасында он бізде жай сан себебі он бірді бірге бөлуге болады өзіне бөлуге болады дәл сол секілді он үш он жеті он тоғыз және отыз жеті қырық бір қырық үш 47. осы сандар жатады келесі б құрама сандар неше құрама сан бар дейді так да, құрама сандар бұл ә, құрама сандар дегеніміз не құрама сандар дегеніміз оның 3 немесе одан да көп бөлгіші бар 3 бөлгіші бар немесе одан да көп бөлгіші бар сандарды біз құрама сандар деп атаймыз он бір мен елу екінің арасында 12, екі 15, 16, он бес он алты так он сегіз жиырма жиырма бір жиырма екі жиырма төрт жиырма бес жиырма алты 6 8 39 40 42 44 45 46 48 49 50 51 52 сандары жатады. Келесі. Тақсаң. Ә, тақсан дегеніміз өзіне ә, екіге бөлгенде екіге қалдықпен бөлінетін сандар екіге қалдықпен бөлінеді ә, 11 бір мен елу арасында ең бірінші 11, бір он үш он бес он жеті дәл солай елу бірге дейін барады келесі д жұп сандар жұпсанда дегеніміз жұпсан екіге қалдықпен бөлінеді қалдықпен бөлінетін сандар қалдықсыз бөлінеді кешірім сұраймын екіге қалдықсыз бөлінеді қалдықсыз бөлінеді так бұл бізде 12, 14, 16, 18 и 22-ге дейін барады. Келесі, Е, натурал сандар. Натурал сандар дегеніміз, ол санау кезінде қолдыңдатын сандар. яғни 11 мен 22-нің арасында неше сан бар, соның барлығы натурал сандар болады. 11, 12, 13, өтір өтір, 22-ге дейін. Дәл сол секілді бүтін сандарда болда, дәл натурал сандар секілді 11, 12, 13-тен 22-ге дейінгі барлық сандар. Бұлардың сан анықтау үшін біз бұлай жасаймыз. Так, ең соңғы саннан ең алғашқы санды зайтамыз. 52-ден 11-ді зайтамыз. И плюс 1-ді қосамыз. 52-ден 11-ді зайтсақ бізде 41, оған 1-ді қоссақ 42 сан бар деген білдіреді. Дәй сол секілді, мұна жерде де 20, ең соңғы саннан ең алғашқы санды қосып бірді айтамыз сонда қырық екі сан бар дегенді білдіреді енді бұны былай түсіндіріп көрейін жалпы бірден елу екіге дейін елу екі сан бар екенін білеміз бірден онға дейін яғни он бірге дейін бізде он сан бар екенін білеміз енді елу екіден онды азайтсақ бізде қырық екі сан қалмайды ма яғни логикасы осы ары қарай жалғастырамыз дженнифердің жылдық бағалары төменде көрсетілген ә, осылардың біз мода медиана арифметикалық орта өзгеріс ауқымын табатын боламыз так номер екі сонымен біз бірінші модасын табайық мода бұл ең көп қайталанған сан бұл жерде бізде ең көп қайталанып тұрған так 5 қанша рет кездесіп тұр 5 екі рет кездесіп тұр так 4 деген баға 3 рет кездесіп тұр Так, 3 деген баға 2 рет кездесіп тұр. Сонымен жалпы мода бұл жерде мода 4 кетен. Так, келесі. Медиана. Медиана табу үшін барлығын өз өретмен қойымыз керек. 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5. Так, өз өретмен қойып оғанан кен дәл ортасындағы сандаламыз. Так, былай. Бұның дәл ортасында тұрған сан 4, яны yani медиана 4 кетен. Келесі, арфметикалық ортаны табайық. Арфметикалық ортаны табу үшін біз барлық бағаларын қосып, оны қанша пән бар соған бөлеміз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 пән бар екен 7-ге бөлеміз ә, қосындысын есептеп өтейік 9, 13, 16, 21, ә, 28, 28-ге 7-ге бөлсек, 4-ке тек. Ә, келесі бұл бізде арифметикалық ортаны таптық. Яғни бұл бізде С болды, мына бізде Б, бі, мына бізде А және Д. Өзгеріс ауқымын тауымыз керек. Өзгеріс ауқымы дегеніміз ең үлкен бағадан ең кіші бағаны азайту яғни өзгеріс ауқымы екіге тең келесі үшінші есеп бізге fm тобы туралы берілген fm тобының математикадан алған бс результаттары көрсетілген так яғни 20 деген ұпайды 5 оқушы 18 деген ұпайды 2 оқушы 25 ті 7 оқушы алған екен түсінікті ең бірінші модасын табуымыз керек мода дегеніміз ең көп қайталанған ұпай саны қарап отырсақ бұл жерде ең көп қайталанған ұпай саны бұл жеті жиырма жиырма деген ұпайды жеті оқушы алғандықтан бұл, тіз, бұл кестенің модасы жетіге тең а келесі медианы. медиананы табу үшін біз барлығын өсу ретімен қоюымыз керек Әм, Көз өретмен қойымыз келеп, ет әліп ортасындағы санды аламыз. Ta, бізде ең бірінші 16, 16-на 4 рет жазамыз. 16, 16, 16, 16. Ta, келесі 16-дан кейін 18-ді 2 рет жазамыз. 18, 18. 20-на 5 рет жазамыз. 2, 3, 4, 5. 20-дан кейін ә, бізде 25 келеді. 25-ді 7 рет жазамыз бір екі үш төрт және бес алты жеті одан кейін барып 28 сегізді алты рет жазамыз біреу екеу үшеу төртеу бес алты және отызды алты рет жазамыз бір екі үш төрт бес алты жалпы барлығы қанша сан жазып шықтық соны санаймыз оны санау үшін оқушылар санын қарай салайық мұнда бес беске екіні алсақ жеті он төрт жиырма отыз барлығы отыз екен отыздың дәл ортасындағы санды іздейміз яғни он бесінші он алтыншы сандарды іздейміз так бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір он екі он үш 15-16 сандар бізде 25 бес болғандықтан бұл есептің медианасы 25 беске тең келесі арифметикалық ортасы арифметикалық ортасын табу үшін мына жиырма деген ұпайды бес оқушы алды иә сол үшін біз жиырманы беске көбейтеміз яғни жиырманы бес рет қосып жатқандықтан жатпастан яғни жиырманы беске көбейтеміз дәл сол секілді он сегізді екіге жиырма бесті жетіге 6-ға, 16-ны 4-ке, 28-ді 6-ға көбейтем. Және көбейтіп болғаннан кейін, бұлардың барлығын 30-ға бөлемін. Себебі барлығы 30 оқушы. Яғни, 5-ке бөлмейміз, 30-ға бөлеміз. Өткені оқушы саны 30-ға тең. Арғыра есептейміз, сол кезде бір шешім шығады, ә, сол шешім болады. Мен жалқастырмайым шешімін так келесі номері өзгеріс ауқымын табыңыз өзгеріс ауқымы бұл жерде біз ұпайлар есептеп жатырмыз сондықтан ең жоғарғы алған ұпай бұл отыз ең кіші ұпай 16. алты отыздан он алтыны азайтамыз сонда өзгеріс ауқымы он төртке тең келесі бізде төртінші тапсырма так төртінші тапсырмаға келдік мбпнің әр ойындағы салған голдарының статистикасы берілген ай ойынның реттілігі X голдар саны так сонымен бізге мынандай бір кес, о, кесте берілген екен осы статистиканы голдар санының салыну ықтималдылығы кестесімен көрсетіңіз деп берілген екен мұнда қарайтын болсақ яғни бірінші ойында бір гол соққан екінші ойында екі гол соққан үшінші ойында екі гол соққан төртінші ойында үш гол бесінші ойында үш гол соққан яғни түсінікті деп ойлай енді біз кестені құрастырайық сонымен бізде x i яғни голдарының саны так бір гол соққан екі гол және үш гол ә, төрт гол төрт гол бес голға ғол... <coughs> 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 ғол, дейін барады иә пи дегеніміз яғни оның ә, сондай голдар салының ықтималдылығы сонымен ә, біз қазір былай есептейміз бір голды және бір гол соқты қанша ойында соқты бір голды ол бір ғана ойында соқты иә жалпы қанша ойын болды барлығын санайтын болсақ бізде он ойын болған екен он ойынның тек қана бір ғана ойынында ол бір ақ гол соққан яғни оннан бір так екі голды қай ойындарында соқты екі голды екінші және үшінші ойындарында соқты яғни оннан екі үш голды қай ойындарында соқты төртінші бесінші алтыншы жетінші ойындарында соқты яғни 4 ойында үш гол соқты келесі төрт голды қанша ойында соқты төрт голды ол тек қана сегізінші ойында соққан яғни бір ғана ойын 1 бір бөлінген он және бес голды қай ойындарында соққан тоғызыншы оныншы ойындарында соққан яғни екі рет қана соққан екен болды яғни бізге осыны сұрап жатыр келесі номері бесінші тапсырмаға келдік бесінші тапсырманың асы бұл жерде былай болады онға үшті қосамыз 13. үш оннан үшті азайтамыз жеті бұларды бір біріне көбейтеміз 91. бір шешіміне келетін болсақ жетіден алтыны азайтамыз бір жетіге алтыны қосамыз он үш көбейтеміз он үшке тең келесі в бұл жерде оннан үшті қосамыз он үш и оны екінші тұрған санға көбейтеміз яғни біз осында қалай жасайды екенбіз так онға үшті қосамыз он үш и осы 13-ті екінші тұрған санға көбейтеміз. 39. Дәл сол секілді 7-ні 6-ға көбейтеміз. А, қосамыз 13 и осы 13-ті -та, ә, так 6-ға көбейтеміз. Сол кезде шешімі 108-ге тең. Яғни, бұл есептің шешімі 108 болады. Келесі С. Ә, бұл жерде қандай бір логика бар деп ойдауымыз мүмкін. Бұл жерде бұлай бірге алтыны көбейтеміз алты екіні былай жыл иә он алты үшбұрыш жиырма алты тең он сегіз деп тұр иә мына бір мен алтыны көбейтеміз алты екі мен алтыны көбейтеміз он екі бір біріне қосамыз 18. сегіз ал біздің есебімізге келетін болсақ 18 сегіз и он тоғыз деп тұр яғни 1 -мен 8 көп етеміз, 8, 9, 1 бір мен сегізді көбейтеміз сегіз мынау тоғыз бір біріне қосамыз сонда шешімі он жетіге тең келесі д он жиырма отыздан қалай алты шығады он жиырма отыздан қалай алты шығарады. бұл жерде мына цифрларын бір біріне қосайық бір екі үш и бұларды көбейтеміз дәл сол секілді шешімі он екі он үш табу үшін так қосамыз үш төрт бес и көбейтеміз бұларды сонда шешімі жиырмаға тең так ә, келесі бізде мынандай бір заңдылықтар тұр осы заңдылықтармен жұмыс істейік так номері е так бір екі бір екі бес он қырық бір так бұл жерде не болып жатыр так плюс плюс бір так плюс ә, мен өзім қарадым қараған жоқ әлі бірақ көрейік плюс бір плюс үш плюс тоғыз плюс так отыз жет жиырма жеті иә так сонда келесі қосылатын сан мына бір үш тоғыз жиырма жеті келесі қосылу керек сексен бір яғни қосылатын сандар үшке көбейтіліп жатыр қырық бірге сексен бірді қоссақ жүз жиырма екіге тең так келесі ф ноль үш сегіз он бес жиырма төрт Так, бұнда не болып жатыр қарайық. 3, 5 қосылып жатыр. Мұнда 7 қосылып жатыр. Ал мұнда 9 ә, қосылып жатыр. Так, келесі қосылатын сан бұл 11. 11 ді қосылсақ, жер 35 болады. Келесі, G. Так, ә, G-де бізде 1, 1, 2, 3, 5 бірге бірді қоссақ мына келесі шықты екі так бірге екіні қосамыз үш екіге үшті қосамыз бес үшке бесті қоссамыз сегіз біздің есептің шешімі сегізге тең дж дан кейін бізде аш ашта так бұның есебі былай 516, жүз он алты біріктіріп жазсақ бес жүз жеті бес 519, келесі 520. яғни елу екіні сұрап жатыр міне бір алпыс бес он берілген келесі бұл керек елу екіи а одан кейін 05 бес деп жалғасып кетеді келесі ай так ай бізде не туралы так бір екі алты он бес бір так Мұнда так қосу тоғыз да қосу үш қосу бір қосу он так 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 бұл жерде ә, бір проблема болып тұрғаны үш емес мына төрт бір төрт тоғыз он келесі жиырма бес қосылады сонда елу алтыға тең и j бір үш жеті он бес так плюс екі плюс төрт плюс сегіз плюс он қосылып жатыр келесі қосылатын отыз екі яғни алпыс үшке тең келесі а, бұл жерде былай қалай қырық бес шығады жетіге екіні қосамыз тоғыз жетіден екіні азайтамыз бес бір біріне көбейтеміз қырық бес шешімі беске үшті қосамыз сегіз бестен үшті азайтамыз екі көбейтеміз он алтыға тең келесі әл да біз бұлай жасаймыз ой так лда біз бұлай жасаймыз так жетіден екіні азайтамыз бес и жетіні беске көбейтеміз отыз бес яғни жетіден екіні азайтып болғаннан кейін шыққан санды жетіге көбейтеміз сегізден үшті азайтамыз бес бесті сегізге көбейтеміз қырық шешімінде алтыдан төртті азайтамыз екі и алтыны екіге көбейтеміз он екі келесі м так X үштен үлкен десе бұл жерде X үштен үлкен десе бұл төртті аламыз яғни бізде мынау нумерация қойсақ мына no, бір екі үш төрт икс үштен үлкен десе бұл төртке сәйкес келеді яғни д да. келесі абц икс бір мен екінің арасы деп тұр яғни бір мен екіні аламыз бұл а және б келесі а бц д икс үштен кіші деп тұр яғни ол бірінші екінші әріптер яғни а в ға сәйкес келеді келесі мб келесі н. Сара. Сара деген есімде есімде 4 әріп бар. Және келесі көлтірғанбыз квадрат, 4-тің квадраты 16. Али. Али дегеніміз бұл бізде 3 әріп, ана жерде көп кубты көлтірміз, яғни куптаймыз, 27-ні береді. Келесі туристі бізде 5 әріп, 6 әріп, 6-ның біз квадратын аламыз, 36-ға тең. Келесі 6 тапсырма али Вали сане мане реал мадрид байерн ливерпуль командаларының бірін таңдаудың неше түрлі жолы бар бір команданы бірінші ойыншы таңдай алады деген берілген яғни али кез келген үш команданың біреуіне бара алады дәл сол секілді Вали де үш команданың біреуін таңдай алады сане де үш команданың біреуін таңдай алады мане де үш команданың біреуін таңдай алады бұлардың бәрінің таңдауы үш болғандықтан үшті көбейтеміз яғни yani сексен бірге тең яғни yani али үш таңдады уали саны мане иә осылай көбейтіп шығамыз өйткені бір команданы бірнеше ойыншы таңдай алады так келесі номері жетінші тапсырма так али мен уали неше түрлі жолмен бір тағам таңдай алады дейді так тағамның түрі бізде бес түрлі тамақ берілген так бір тағамды бірнеше рет таңдауға болады али асханаға келді ол не істейді али яғни бес тамақтың біреуін таңдай алады иә яғни бес мүмкіндік келесі уали келеді ол да бес тамақтың біреуін таңдайды себебі бір тамақты екеуінен таңдауға болады сондықтан бесті беске көбейтеміз 25 ал егерде қайталануға болмайды деген кезде али мысалы бес тамақтың біреуін таңдаса уалиге төрт тамақ қалатын еді егер ол қайталанбайтын болса қайталанбайтын болса иә ол кезде түрлі жол бар еді келесі номері сегіз так сегізінші тапсырмада ержан үш бөлмеге кіріп әр бөлмеден бір жеміс таңдау керек так бірінші бөлмеде үш алма төрт банан 5 апельсин ержан неше түрлі жолмен жемістерді таңдай алады так әр бөлмеден бір жеміс таңдау керек ержан бірінші бөлмеге кіріп үш алмадан біреуін таңдайды яғни үш алманың біреуін таңдайды оның таңдау мүмкіндігі үш болды екінші бөлмеге кіреді тағыда тағы да төрт бананның біреуін таңдайды яғни оның таңдау мүмкіндігі 4 және үшінші бөлмеге кіріп бес апельсиннің біреуін таңдаса оның таңдау мүмкіндігі бес болды енді бұлардың барлығын көбейтеміз сонда бізде алпыс деген жауап шығады яғни оның мүмкіндігі алпыс болды алпыс түрде жолмен таңдай алады екен так костяның дорбасында алмадан басқа жеті жеміс бар дейді так алмадан басқа жеті жеміс бар алмұрттан басқа алмұрттан басқа тоғыз жеміс бар және бананнан басқа 6 жеміс бар болса барлығы неше жеміс бар бізде көріп тұрғанымыздай алма алмұрт банан бар сонда алмадан басқа 7 жеміс болса бұл дегеніміз пен так бетейік ә, алманы x, алмұртты y бананды z деп алайық алмадан басқа 7 жеміс болса яғни алмұрт пен бананның қосындысы 7 дегенді білдіреді алмұрттан басқа тоғыз жеміс болса онда алма мен бананның қосындысы тоғыз деген білдіреді және бананан басқа алты жеміс болса онда алма мен алмұрттың қосындысы алты екенін білдіреді осыны жасап болғаннан кейін оқушылар барлығын бір біріне қосамыз қосқан кезде x тан екеу көріп тұрмын яғни екі x және z-тен екі z бар және y-дан екі y бар мына жақтарын бәрін қосатын болсақ он так он алты жиырма екі барлығын екіге бөлеміз сонда x vy zеттің қосындысы он бір барлығы бізде 11 жеміс болған екен барлығы бізде 11 жеміс болса он жеміс болса алмадан басқасы жеті болса алма саны бізде төрт алмұрттан басқасы тоғыз болса алмұрт саны бізде екіге тең ал баананың саны бұл бізде беске тең болады себебі он бірден азайтып отырамыз келесі номері оныншы тапсырма так асханада екі бұрыш так асхана туралы есеп берілген так ә, сонымен ары қарай жалғастырайық мынау бізде тоғызыншы тапсырма болды так бізде тоғызыншы тапсырма қазір оныншы тапсырмаға бастаймыз ә, сонымен асханада екі а, ә, бір пельмен сорпасы үш жарқы, екі манты екі сок бір шай бір буфе пай бір чизкейк қалыпты кейін кейін, кейін. неше түрлі тәсілмен бір первое бір второе бір сусын бір десерт таңдай алады жалпы первойға ға. ол не таңдай алады екі борыш пен бір пельмен яғни таңдау мүмкіндігі үш келесі второйға второйға ол не таңдай алады үш жаркое екі манты яғни бес тамақтың бірін таңдай алады келесі жалпы сусыннан бір сусын таңдау керек так ә, бір сусынды ол екі сок бір шай яғни үш зат бар яғни үш затын таңдайды ә, келесі бір десертті бір десертті ол ә, бір wofи пай бір чазкек дейді яғни екі тәтті бар сонымен жалпы әрқайсысынан бір біреуінен таңдау керек сонда қанша түрлі жол бар дейді так первый таңдаудың үш жол бар второй таңдаудың бес жолы бар сусын таңдаудың үш жолы бар десерт таңдаудың екі жолы бар бұлардың барлығын бір біріне көбейтеміз так көбейтеміз он бес он он бес так барлығы тоқсан түрлі әдіс бар екен келесі 11 бірінші тапсырмаға келіп жеттік он бірінші тапсырма бестің факториал дегеніміз не бестің факториал дегеніміз бірден беске дейінгі сандардың көбейтіндісі яғни так қаншаға тең жүз жиырмаға тең иа так алпысқа тең келесі төрттің факториал дегеніміз ол бірден төртке дейінгі сандардың көбейтіндісі яғни жиырма төртке тең үштің факториал дегеніміз бірден үшке дейінгі сандардың көбейтіндісі алтыға тең ары қарай ә, орындаймыз екінің факториал дегеніміз бір мен екінің көбейтіндісі сонымен алпыстан жиырма төртті азайтамыз жиырма отыз алты одан алтыны азайтамыз отыз и оны екіге бөлеміз 15 беске тең он екінші тапсырма так үштің факториалы бұл бізде 6 қосу 6 қосу алты и осыны квадраттап екінің факториалына бөлу керек мынаның бәрін қоссақ 18 сегіздің квадраты бөлінген екі 18 сегіздің квадраты деген он сегіз көбейту он екі қысқартамыз тоғыз 9, E9, 18 он сегізге көбейтсек жеті екісі ойда жүз он жетіге тең келесі он үшінші тапсырмаға келіп жеттік он үшінші тапсырма бұл тоже қызық тапсырмалардың бірі так он үшінші тапсырма бізде ә, бірден екіден бірді азайтуымыз керек бірден екіден бірді азайту үшін бірдің астына көрінбейтін бір бар деп ортақ бөлім береміз екіден бірді азайтып екіге бөлсек яғни екіден бір дәл сол секілді бір азайту үштен бір дегеніміз бірдің астына бір үштен береміз үш азайту бір бөлімінде үш яғни үштен екі осылай осылай жалғасып кете береді сонда мынау дегеніміз екітен бір көбейту үштен екі көбейту төрттен үш осылай осылай жалғасып кете береді ең соңғысы оннан тоғыз болады так мыналардың ә, арасында жазатын болсақ мысалы бестен төрт алтыдан бес жетіден алты сегізден жеті тоғыздан сегіз бар бұларды бір бірімен қысқартамыз екі мен екі пен үш төрт пен төрт бес пен бес алты мен алты жеті мен жеті сегіз бен сегіз тоғыз бен тоғыз қысқарады да бір мен он 8, 8, 9, 9 қысқармай қалады сонда жауабы оннан бір болады дәл сол секілді ә, біз енді қосамыз бір қосу екіден бір бір қосу үштен бір бір қосу төрттен бір дегенде е бір қосу оннан бірге дейін барамыз және бұл сол секілді бірдің астына көрінбейтін бір екіден береміз бірдің астына көрінбейтін бір бар үштен береміз бірдің астына көрінбейтін бір бар төрттен береміз бірдің астына көрінбейтін бір бар оннан береміз сонда бұларды қоссақ яғни мынау екіден үш үштен төрт төрттен бес ең соңғысы оннан он бір болады Енді бұлар ұлай қысқарады, ә? Мына жердегі 10, мына жерде бізде не бар? Астында 9 бар. Сомен ұлай қысқарып, ең соңында 11 мен 2 қалады. 11 қысқармайды, себебі 11 қысқарту үшін 11-ді астында бұл керек еді, ә? Ал 2-нің астында бұл керек. Содан 11 бөлінген 2 қалады. Бұл бізде қай тапсырма болды? 13. Енді 14 болды. Келесі 15-ші тапсырма. Номерасын жазып қояйық. Тош мәтемаңыз да. 15 2 2 так 15 бесінші тапсырмада екі азайту екіден бір так екі азайту үштен екі екі азайту төрттен үш екі азайту оннан тоғыз деп тұр осыларды азайтайық екінің астында көрінбейтін бір бар екіден береміз яғни төрт азайту бір бөлінген екі яғни үштен екіге тең дәл сол секілді мұнда көрінбейтін бір үштен береміз алты азайту екі бөлінген үш яғни төрт бөлінген үш мынау тоже солай сонда бұл бізде сегіз азайту үш бөлінген төрт яғни бес бөлінген төрт ең соңғысы бірден береміз мұнда көбейтеміз 20-дан тоғыз а бөлінген 10. яғни сонда он бір бөлінген он енді осылардың барлығын бір біріне көбейтеміз екіден үш үштен төрт төрттен бес осылай оннан 11-ге дейін барады Енді сол әдіс бойынша бұлай 3 пен 3 қысқарды, 4 пен 4 қысқарды, 5, мұнан 5 пен қысқарып кетеді, 10, мұнан жерде 10 мен қысқарып кетеді. 11 мен 2 тағы да қысқармай қалады. Оған жауабы 11 бөлінген 2. Келесі 16-шы тапсырмаға келдік. 16-шы тапсырмада бұл тоже қызық тапсырмалардың бірі. Мұнан жерде қарасақ, 21-ден 1-ді зайтамыз. 20 жиырма екіден екіні азайтамыз жиырма жиырма үштен келесі үшті азайтамыз иә жиырма дәл сол секілді қырықтан жиырманы азайтамыз жиырма осындай жиырмадан қаншау бар жиырма бірден қырыққа дейін ә, бізде он так жиырма дана шығады иә себебі жиырма үштік бар сондықтан жиырманы жиырмаға көбейтеміз төрт жүз болады немесе бұны кәдімгі калькулятормен шығарса болады мен жалпы Бірінші қосылғыш пен екінші қосылғыштың бір біріне азайтып отырмын да жиырма бірден бірді жиырма екіден екіні жиырма үштен үшті бәрінің 20 жиырмадан сондайдан жиырма шығады сол үшін жиырманы жиырмаға көбейте салдым және ең соңғы менде он жетінші тапсырмаға келдім және бұл соңғы тапсырманың бірі так сонымен бізде бір литр тассай суының жиырма пайызы тәттіден тұрады тәттінің концентрациясын концентрациясы елу концентрациясы пайыз болу үшін қанша грамм қант қосу керек деген яғни біз білеміз тассай деген бізде сусын бар бір литр деген мың грамм иә яғни мың грамм тассай соның жиырма пайызы тәттіден тұрады екен енді біз бізге айтады қанша пайыз қанша біз қант қосуымыз керек қант қосуымыз керек чтобы оның қанттың концентрациясы яғни ә, қанттың мөлшері елу пайыз болатындай дейді так сонымен бізде мың грамм не бар бізде тассай суы бар оның жиырма пайызы тұздан тұрады біз оған ой тұздан ой, құм шекер, шекерден тұрады біз оған x грамм не қосып жатырмыз шекер қосып жатырмыз шекер қосқандықтан ол 100 пайыз шекерден тұрады иә Мына 20% деген шекердің проценті. Мынау шекер. Сонда біз 1000 грамм 1000 грамм тассай суының 20% шекерден тұрса, оған таза шекер қосатын болсақ, сол кезде оның салмағы 1000 қосылған X болып, шекердің концентрациясы 50%-ға артады. Енді X-ті қалай табамыз? x-ті табу үшін 1000-ді 20-ға көбейтеміз, 100-ді x-қа көбейтеміз, мына былай көбейтеміз. Және ең соңғы 50-ді, 50-ді 1000 қосылған x-қа көбейтеміз. Енді осыны есептейік. Так, мынадан 20000 қосылған x -қа Дәк, 20 қосылған, 50 -100, қосылған, 50 -қа тен 50000 қосылған 50x-қа тең. Бірінші 20000 ді лақтырайық. 100x-тен елу мыңнан азайтам қосылған елу икстан азайтамыз жиырма мыңды елу мың мен жиырма мың азайтылады сонда олар отыз мың болады енді иксті жинаймыз мында жүз икстан елу иксті азайтамыз мұнда отыз мың қалады сонда елу икс отыз мың болса x дегеніміз отыз мыңды беруге бөлсек алты жүз яғни грамм қант қосуымыз керек екен келесі 18 17 он жетінші тапсырманың всы так дәл солай бізде шарт бар бізде мың грамм суға мың грамм су оның жиырма пайызы құмшекер енді осыдан ә, тәттінің концентрациясы он пайызға жеткізу үшін қанша грамм су қосу керек яғни біз тәттінің құрамын азайтқымыз келеді Әне 10% пайыз болғанын қалаймыз сол үшін қанша су қосамыз дейді су қосқан кезде мың қосу x болады Әне мың грамм болса оған x грамм су қосып жатыр мың қосу x болады мына проценттер ол бізде қанттың яғни шекердің процентін көрсетеді ал біз оған таза су қосып жатқандықтан оның ішінде ешқандай қант жоқ сондықтан 0%. процент и енді осыны шығаруымыз керек шығару үшін астын үстіне көбейтеміз жиырманы мыңға нөлді иксқа тең онды көбейтеміз мың қосылған x. так жиырма мың тең 0 бап болып кетеді 0 x иксқа көбейтсе так он мың қосылған он x. так жиырма мыңнан он мыңды -да азайтамын сонда он мың ол 10x қа тең болса, x ті табу үшін 10 мыңды 10 ға бөлем. Сонда x тен 1000 болады екен. Сонда менің түсінгенім бойынша, бұның есептің шарты бойынша 1000 грамм судың 20 пайызы қант болса, оның қанттың концентрациясын, яғни мөлшерін 10 пайызға түсіру үшін біз 1000 грамм таза су құйымыз керек. Сол кезде қанттың проценті он пайызға кемейді яғни он пайыз болады екен Жалпа осы сұра барлығы түсінікті болды деп ойлаймын өтпеген тақырыптар бар бірақ оларды мүмкіндігінше түсініп көрейік сәттілік тілеймін сау болыңыздар